Сондай-ақ бүгін 4 облыста әкім ауысты. Бұған дейін ішкі істер министрі болған Марат Ахметжанов Ақмола облысының әкімі болып тағайындалды. Президент әкімшілігінің басшысы Олжас Бектенов өңір активіне жаңа аймақ басшысын таныстырды. Сондай-ақ Ақтөбе облысының әкімі де ауысты. Мәслихат депутаттарының басым дауыс беру нәтижесі бойынша бұл өңірге Асқар Шақаров әкім болды. Ал ауыл шаруашылығы министрі болған Ербол Қарашөкеев Жамбыл облысының әкімі лауазымына тағайындалды. Жаңа өңір басшысын премьер-министр Әлихан Смаилов таныстырды. Сондай-ақ Шымкент қаласының әкімі де ауысты. Енді қаланы Ғабит Сыздықбеков басқарады. Шаһар басшысының шымкенттіктерге таныстырған үкімет басшысы жаңа әкім алдына бірқатар міндеттер қойды. Бүгінде қала миллионнан астам халқы бар, жетекші өнеркәсіптік және экономикалық орталықтарының бірі болып табылады. Осыған байланысты тұрғындарды сапалы ауызсумен, электр және жылу қуатымен жабдықтау, әлеуметтік нысандарын жаңғырту мәселелерін шешу жергілікті атқарушы биліктің алдында қойылатын басым міндеттер.